Астана кезекті рет әлемдік деңгейдегі бизнес өкілдерінің басын қосқан пікір алаңына айналды. Бүгін Тәуелсіздік сарайында 6-шы халықаралық инвестициялық форумның шымылдығы түрілді. Айта кетейік, жиынның бас сессиясы ертең өтеді, ал бүгін форум аясында бірқатар семинар кеңестер өтті. Мәселен, іскер әйелдерге арналған отырыста отандық кәсіпкер келіншектер шетелдік әріптестермен келіссөздер жүргізуге мүмкіндік алды. Әрине, біз бұл мақсатымыз ең бірінші білім беру, екінші мүмкіндік беру. Осы жерде жиналған қыз-келіншектер алдын ала келісіп, қандай компаниялар жиналатынды білді, өздері алдын ала келісіп, осы жерде, мына жерде бірнеше площадкалар бар, келісім шарттар, жалпы сөз келісім қабылдап атқан қыз-келіншектерді, іскер қыз-келіншектерді көріп отырмыз.